Бір-бір жігіттің, иә? Так, бір-бір жігіттер. Бар ғой, иә? Енді жаңа мені бірінші шақырған жігіттерім бар ғой, 5 жігіт шақырдым ғой, бірінші шақырған. Бір жаққа келіп ұзыннан тұрыңдаршы былай міне. Бірінші шақырған. Құда, чуть-чуть бар, жоқ. Құда, құда сен неге ашуланып жүрсің, бәрі нормально ма? Әйелім ұрысып жоқ пе не шақырды? Жігіт, тұрсаңшы. Так, енді мына кісілердің напарниктері қарама-қарсы келіп тұрыңдар. Әркім өзінің напарнигіне тұрсын, иә? Араларын ашыңдаршы. Аш, араны созын. Так, араларына. Әркім өзінің напарнигіне біреуінікі біреу айбастап кетіп жүрмесін. Дұрыс па? Қазір мынандай сәт-сәт еще. Бері қарай. Еще. Болды. Енді ойынның шарты былай, музыка қосылады. Музыка қосылған кезде жабысып тұрып жақындап билейсіздер. Сосын жақындап тұрып жабысып билейсіздер да, мен бір затты айтам, мысалы буква А десем, А-ның суретін саласыздар. Кім дұрыс салмай ойыннан шығады, кім күшті салады, супер приздар бар. Келістік па? Дұрыс салған, дұрыс салмасаңдар, до конца ойын соңына шейін барасыңдар. Кім әдемі көрсетеді, сол ойыннан шығып отырады. Келістік па? 1, 2, 3, жақындап, жібер! Музыка! Айқай шу бар ма? Айқай шу бар ма? Буква А. Буква А. Музыка керек емес. Екеуің барасың. Тұр, сал, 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 до конца сал. Сал. Теппе біреуді. Мына құда сен шустрый екенсің, шығып кетіп ба? Молодец, вообще. Күйеу баласы аяғын ұстатпайды деп. Молодец, қайнағасына су жүрсің. Ағасы, ой, кешір, кешір. Ағаңыз, ағасы екен ба? Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Ана екеуміз мұрты бар ана қарасың. Так, қайсысы күшті? Біз күштіміз, біз күшті. Дауыс беріп жіберейік. Бәрі күшті. Бәрі екен, иә? Мына екеуі бақытты болыңдар. Давай, екеуі барыңдар, давай, давай, до свидания. Приз бар ма? Тәте, тоқта. Стоп, стоп, стоп. Приз бар ма? Музыка жіберші. Шіріп атсың. Приз, тоғын шапалақ ұрып жіберейікші әдемі музыкаменен. Қалғанымыз кетпейміз. Рахмет, екеуін шығарып салайық, жігіт жолдас красавчик. Так, жақындап тұрыңдар, екеуін бері қарата, иә? Молодец, осы екеуі ойынды көтеріп жатыр. Музыка, маэстро, кеттік, жібер! Айқай шу бар ма? Қошемет! Тасбақа. Тасбақа. Черепаха. Черепаха. Тез, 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 тасбақа. Ей, анда ат қой болмайды анда. Тасбақа, жатыңдар, кәдімгі, көрсетіңдер. Жігіттер еркекше. Тасбақа, тез, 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 тез. Тез, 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 тасбақа, жігіттер көрсетіңдер, ойын ғой. Бол. Фотосы жарамай ма, фотосы? Жоқ, жоқ, болмайды, тез, тез, тасбақа. Сен бірге өзі жата қалады екенсің, иә? Көрсет, көрсет, давай, дұрыс. Ей, жігіттер, болыңдар, ұят емес пе онда ойынды? Ойын ғой ол, не болды? Мен жаман нәрсе істетіп жатқан жоқ. Тасбақаны келтіріп салыңдар. Жатып бірінің үстіне бірі бүкірейіп тұрасыңдар ма, бірдеңе істеңдер әлі. Тез, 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 тез. Бол, бол, болсайшы. Міне, әне, молодец, тасбақа осылай болу керек. Тез, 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 тез. Сендер екеуің бол, бол, екеуің құда, давай, шустрый. Нормально, нормально, тез, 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 істеп отыр ана жігіттер, молодец. Тез, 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 бол. Бол, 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 жігіттер, мына екеуіне. Тез, тез, бол, мына кетіре салсайшы, ақырындап. Мен талай тасбақаны көргем, бірақ мынау екеуін де көргем. Жат, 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 жат. Мына екеуі окопта жатқан сияқты. Жарайды, тұрыңдаршы. Мына вообще отжимание жасап жүр. Риза болдым. Құданы шығарып салайық, рахмет. Құдаға приз бар ма? Жақсы істеді. Приз. Құдаға супер приз. Әдемі приздар әкелді. Қошемет бар ма? Құда балаға супер приз. Рахмет. Так, ал, үшеуі. Үшеуі, құдай жар болсын. Дайынбыз ба? Кеттік, жібер. Шақ. Оған шапалақ қайда? Стоп. Жылан. Жылан, змея. Тез, жылан. Жылан, жылан, змея. Тез, тез, тез. Сен қонақта отырсың ба? Жылан, жылан бұл, жылан болмайды, дұрыстап келдірді, міне, молодец мына екеуі. Тез, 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 тез. Жат, жат, кішкене қисайып жатсаң келеді. Ана екеуі атасының жатқандай жатады, мен оны демеймін. Жылан, ұқсай ма? Мына бірдеңе жұтқан жылан мынау. Молодец. Ақ қолмен қаздай жұптап жазбай жүре бермесін. Google шапалақ ұрып жүрейікші. Приз! Google шапалақ, кет музыка! Шап! Стоп, стоп, стоп. Буква Ш. Ш. Шапка деген буква Ш. Тез, тез, тез. Гасанов, жатақалап айттым ғой. Әсіп сенің ағаң ба? Молодец. До конца сенің тойыңды көтеріп жүр ғой. Тез, тез, буква Ш. Анда не бар анда? Анда Ш көріп тұрған жоқ емес, Ш ондай болмайды. Шыны шатақ алып көрсету керек қой негізі. Жат жатақ, байы байы жатақ. Сен қоймаған отырсың ба далада? Жоқ, аяқты бар ма, арқамен жатып, аяқты қолды көтеріп жата қалу керек, шшы болады сонда. Көрсетіңдер, тез. Жоқ, до конца істейміз, давай, жігіттер. Шапалақ ұрып жүріңіздерші, ойын ғой бұл, иә? Ойын шыны көрсетіңдер, жігіттер, болмайды андай шын. Тез, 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 тез. Иә, жатып көрсетіңіздерші. О, о, міне мына екеуі әдемі істеп жатыр. Дұрыс, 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 дұрыс. Жағынан көтеріңдер аяқтарына. Әне, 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 әне. О. Қол соғып жіберейік, шапалақ ұрып жіберіңіздер. Бірінші орын алған екі жұпқа супер приз бар ма? Әне, тағы. Келіңіздер, екеуіңіз жақынырақ тұрыңыздар, қарама-қарсы тұрыңыздар, бір-бірлеріңізге қарама-қарсы. Есімің? Нұрлан. Есімің? Ағыбай. Ағыбай, жақынырақ тұрыңыздар бір-бірлеріне, иә? Енді екеуің екі қолдарыңменен, мен мысалы құлақ десем, екеуің бір-бірлерінің құлақтарын ұстайсыңдар. Еркегімен еркек. Стоп, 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 музыка керек емес. Құлақ, бас, шаш, жамбас, қарын, мұрын, мұрынның іші десем. Көз, құлақ, мұрын, бас, аяқ, тез, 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 иық, тізе, аяқ, қарын, дарын, бас, қарын. Көтеріңдер, ойнап өтіп жатыр. Ду қол шапалақ ұрып жіберейікші, қошемет бар ма?